Мемлекеттік бағдарламалардың басталған туралы жарса-жарса алып хабарлаймыз. Бірақ ол жобалардың көбін өңір-өңірде жемқорлық жұтып, шенеуніктердің тамыр-танысы талан-таражға салып жібереді, жасырын емес. Немесе тәп-тәуір тапсырманы жүрдім бардым орындап, ел-жұрт жапа шегіп қалады. Егов куәгер айдарына сөз берейікші. Гүлназия Кешжарық, тегін тамақ жетпей, балалар аш қалды дейсіз бе? Кешжарық әріптес, мемлекеттік мектепке дейінгі ұйымдарға тегін бару тиіс бүлдіршіндер балабақша қызметкерлерінің салғырттығынан тегін тамақтан қағылған. Сәлден соң айтып беремін. Сонымен қатар белгілі бір санатқа кіретін азаматтарға бизнес бастауға 1,5 миллион теңгеге жуық қаражат берілмек. Биыл қайтарымсыз гранттың саны артыпты. Арнадан алыстамаңыз. Ал бизнесің дүңгілетуді жоспарлап жүргендерге жағымды жаңалық. Қайтарымсыз 1,476,800 тенгені алу үшін құжаттарды қабылдау келесі аптада басталады. Жалпы мемлекеттік қолдау биыл 4,500 адамға беру жоспарлануда. Былтырғы жылмен салыстырғанда әлде қайда көп әрине. Жобаға үміткерлердің арнайы санаты бекітілген. Бірінші тіркелген жұмыссыздар және де жеке кәсіпкерлер. Маңыздысы жобаға қатысушы ЛТ көрсетілген әлеуметтік санаттардың бірінен болу керек. Атап айтқанда аз қамтылған отбасы мүшелері, көппалалы отбасы, мүгедектігі бар баланы тәрбиелеп отырған атана. Тағы бір жаңашылдық құжаттарды қабылдау түгелі электронды форматқа ауыстырылды. Толық ақпаратты business.enbek.kz сайтынан біле аласыз. Біздің редакцияға 1 мамырдан бастап енгізілетін жеңілдетілген ипотекалық бағдарламаға қатысты көптеген сұрақтар келіп түсті. Көрермендеріміздің дені 7%-ық ипотеканың алғашқы жарнасы қанша жылға үлестірілетіні жайлы сұрақтар қызықтырады. Бағдарламаның нақты алгоритмі әзірге бекітілмеген, дегенмен сіздер үшін жауапты министрге сұрақтарыңызды жолдадым. Экранға назар аударайық. Қазір отбасы банк оны дайындап жатыр. Ең алдымен мына бағдарламаның шарттары отбасы банк өзі жерей алады. Мемлекет тарапынан 300 миллиард теңге бөлінді. Ал қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігі тұрғын үй құрылыс жинақтарын жинауға өзге де банктерді тарту жолдарын қарастырып жатыр. Бұдан былай үйге ақша жинауға тек отбасы банк емес, өзге де қаржы ұйымдары қатысатын болады. Қазіргі уақытта агенттік басқа да мемлекеттік органдармен және банктермен бірлесіп жұмыс істеп тұрған коммерциялық банктерде осындай жинақтарды ашу мүмкіндігін қарастыруда. Жүргізілген жұмыстың қорытындысы бойынша нарыққа қатысушылармен бірлесіп келісілген тәсілдер әзірленеді. Баспана жайлы тағы бір ақпаратты бөлісейін. Жалдамалы баспананы жекешелендіру мәселесіне алдағы айда нүкте қойылады. Тиісті құжаттар пысықталып, тіпті қаражатта бөлініп қойыпты. Әлеуметтік осал топтарға арнайы жалға алатын пәтерлерді тағы беретін боламыз. Қазіргі таңда 270 миллиард теңгені көзделген. Осылайша өнеркәсіп және құрылыс министрлігі сәуір айында әлгі министр айтып отырған жаңашылдық реттелетін жеткізді. Басымдық өңірлерге берілмек. Бірінші сәуірге дейін соның қаржыландыру механизмін қарастырамыз. Жазға дейін Әрине, өйткені ол жағы 272 миллиардты биыл біз игеруіміз керек. Қош тегі балабақша мәселесіне де тоқталайын. Өздеріңізге мәлім, мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес 1 қыркүйектен бастап. Балабақшаға баратын аз қамтылған отбасылардан шыққан 97 мыңнан астам бала тегін тамақпен қамтамасыз етілуге тиіс еді. Алайда Ақмола облысының балабақша қызметкерлері 78 баланы тиісті жеңілдікке енгізбеген. Оны жергілікті прокуратура анықтаған. Шығындарын төлеуден босатуға жеңілдіктер бар балалардың құқықтарының бұзылғаны көрсетілген. Бұзушылықтарды жою барысында осы шығыстар өтелген 70-тен аса балалар анықталды. Бөлімнің 4 қызметкері тәртіптік жауапкершілікке тартылды. Оқу ағарту министрлігінің мәліметінше бүгінде 90 мыңға жуық тәрбиеленуші тегін тамақпен қамтылған. Егерде сіз әлеуметтік осал топқа жататын болсаңыз, жергілікті әкімдікке барып өтініш қалдырсаңыз болады. Атаулы әлеуметтік көмек алатын. Сонымен қатар атаулы әлеуметтік көмек алмаса да өзі отбасының табысы күн көріс деңгейінен төмен болса, жетім және ата-анасын қамқорсыз қалған балалар, сонымен қатар төтенше жағдайлардан зардап шеккен отбасының балаларына білім беру ұйымдарында материалдық қаржылай қолдау көрсету қарастырылған. Ата-ана бұл көмекті алу үшін тиісті құжаттарды білім беру ұйымының әкімшілігіне тапсырады. Менде әзірге осы. Әлеуметтің әлеуеті арта берсін.